Бүгүн программамызда кезентимиздин Гитлер шаары Неаполден башлаячак. Ахмеджитте болгон ве улуу крым татар мутафакыры Исмаил бей Гаспралы окуган мектепине, Таврия Милий университетине, Крым мөхөндислик ве педагогика университетине зиярет этичек. Ахмеджит музейлерине кирип, кадимий Крым ве бу ярымадада жашаган халклар хакында маалымат алачак. Уста Чөлмөкчү Рустем Скибинин устаханасына мусафир болочак. Ахмеджит жыбарындагы Суйнажы деве кушларынын фермасында бу ажайып кушларын сейир этичекмиз. Салам алейкум, урметле сеерджилер! Бискене Крымнын пайтақты Ахмеджиттеміз. Кечке сефер сізлерінің шаэрінің мемури, яни джумхурет парламенты, идарелер, комитетлер, мазерлер болған шаэрілер таныш еттік. Бүгін ісе, дықатыңызға Ахмеджитнің медени ремарифи салларына валет ежекміз. Программамызға хош келдіңіз! Азиз достлар, Ахмеджит дегенде дүния тарихчылары ве археологлары Скит Неаполіні тілге аларак шаэр бу ерден башлана дейлер. Айдыңыз, біз экезентіміздің шаэрден башлайық. Бүгінде Петр Илғасы деп білінген, кечмиште есе керменчик койнын ерінде скитлердің шаэры олған. Белли ки Неаполь, яны шаэр манасыны білдіре. Шаэрнің темелі не заман койылғаны там белли дегіл. Ама Страбон киби тарихчыларның язғанларына көре, милеттан әвел 2-ші асырда шаэр инкишафының юксек ноқтасына еткен. Демек, бұндан әвел құрылғаны тахмин әділе. Шаэр олған ерде, ілк сефер 1827 сенесі атлы аскерлер тасвир етірген ташлар тапыла. Алимлерінің араштырмалары нетичесінде ташларының бірінде скитлерінің падишасы Скилур ве оғлы палагның ресімлері чизылғаны өгренілі. Советлер дәуірінде Скит Неаполінде баяғы археологик қазылмалар япылып, задекенларға айыт 72 қабыр тапыла. Сонында да 200 қабыр тетқиқ етілі. Ләкін бөле бір уникал әдекарлыққа керегі күбі емиет берілмей, дықат айырылмай. Чоқ йыллар девамында мұнда әфсіз адамлар сығынақ тапқанлар. Бетек 2011 сенесі Қырын әзірлер шурасының қарары бойынша мұнда неәйет тарихи археологик қорық Скит Неаполі тесіс етілі. Қорық абидені қоруф, ілми, тасил ве медени ярықландыру вазифелеріні бежермесі көзде тұтыла. Скит Неаполінден ашағы әнгенімізнен Қырымның ән бұйық оқу юрты олған Таврия Милий университетінің бинасына көреміз. 1918 сенесі ашылған бұ оқу юрты Украиндаки классик университетлерінің ілк онсырасына көре. Вернадский адының ташыған Таврия Милий университеті Қырымның да кечкен асырының башында ашылған етекчі ілмей оқу мөесесісідір. Оның ашылышында бірчоқ ілім меркезлері іштірак еттілер. 1918 сенесі ашылған ве аз бір вақытта күчлі үлімі мектепке чеврілген бұ университетте Андрусов, Богословский, Вернадский кіба академиклер, юзден зияде профессорлар, шу жүмледен белі түркшінас алим, шайыр Бекір Чобанзаде чалышқанлар. Бұ али оқу юртында 17 факультет олып, оларда тахминен 18 бин студент 47 зенат ногрене. Университетінің ән чоқ дыққат желп еткен көшелерінден бірі де зоологик музейдір. 1965 сенесі профессор Семен Делемуренің тешебісінен ашылған бұ мерақлы музейде 5000-ден зияде асыл экспонатлар болмақта. Шу жүмледен, мұнда денізде пек сирек раскелген ве аттайынды ғайып олған айванларыны көрмек мүмкін. Музейдегі 2 салонының бірінде белкеймікілі, 2-сінде есе белкеймігі олмаған айванлар нұмайыш етілі. Мұнда көргеніміз айван постулары есе, кафедра хадимлерінің әлерінен музей янындаки таксидермик лабораторияда азырлана. Таврия Милий университеті, зоология кафедрасының алт бөлігі олған бұ музейдегі экспонатларының чоқысына университет хадимлері іштірак әткен ілми экспедициялардан кетіргенлер. Бұ хадимлерден бірі университетте юкчу оларақ чалышып башлаған. Шымды де айн университетте профессор олған Михаил Юрахно. О, айванлар ақында озу язған тапмачаларнен,
мираклы кейелернен. Музей зеретчилеріні айвалар алемы бойлап, мираклы бионтылма сияхатқа алып чыға. Таврян Милли университетінде оқыған талебелерінің чоқысы, университетінің база мектебі сайылған Ушинский адына бірінші гимназияда стаж япалар. Атта гимназиядан мезін олған талебелерге шо университетке кірмек үчін белі имтязлар беріле. Украина векрынның НСК оқу юртларындан бірі олған, бебу сене 200 ылығыны қайд еткен мектепте белі рус химик Дмитрий Менделеев чалышқан. Совет атом бомбасы проектінің лидері физик Игорь Курчатов, Бестекер Спендиаров, Ресам Айвазовский тәсіл алғанлар. Қырымтатарлар үшін де бұ үлім ожағы әмиетледір. Чүнкі мұнда 1861-1863 сенелері ұлы мүтефікір Исмаил Бей Гаспралы оқыған. Екінші Джиян Дженкі вақтында мектеп бинасында арби госпиталь ерлішкен. Екі бен үш сенесі гимназия Украина президентінің фахри ярлығынен мүкефатланды. 2008 сенесі ісе Украинада ән яқшы мектеп деп таныла. Қырым тәсіл назірлігінің мәліматларына көре, Ахмезжит шәйірінде ұмым оларақ тақменен 65 балалар бақчасы, 60 мектеп бар. Қырымда тәсіл берген 100-ге яқын университетінің бұйық қысымы да Ахмезжитте ерлешкен. Қырымтатар халқы топнен Қырымға қайтқанда шерде Дабыр университет, мөндеслік ве педагогика университеті ашылды. Эбет, эм ожайым тәлебелерінің чоқысы Қырымтатар халқына мәсіп олғаны үчін она татар университеті дейлер. Ләкін, керчекте бұ бөле дегіл, мұнда чешіт милетвекелері эм чалыша, эм оқылар. Қырымтатар милі кадрларына азырламақ үчін ашылды бұ университет 1993 сенесі. Ве бүгін, Қырым бойынша бұ али оқу юртындан мезін олған бенлер де оджа чалыша. Университет ең есасы ғаясы біздің қырым татарлардың өз дүниясына қайтармақ керек еді. Демек, тіліміздің, тарихымыздың, санатымыздың, менталитетіміздің башқадан өз ватанымызда ашламақ керек еді. Бүгін 6000-ден зияде талебе оқыған, 500-ге яқын оджа чалышқан бұ университет 26 өлкедеке университетлерінен ішбірлігі япа. Бұ 20 жылдарың ішінде университет, демек, чоқ шелерге еге болды. Біздің қырымтатар дүниямыз үшін, бүгінде бүгін балалар бақчасы үшін, башлангыч сыныфлар үшін ожалар әзірленелер. Қырымтатар тілі ве әдебиаты бойынша ожалар әзірленелер. Тарих бойынша, демек, ожалар әзірленелер. Гүзел санатлар, музыка үстінде, демек, ожалар әзірленелер. Үмімі алғанда, ең есас, менталитеттің ең есас қысымлары, демек, бүгін бар бұ тарақи еті біздің университетте. Бүгінде бүгін дегілеп біздің ожаларымыз қырымда чалышалар. Айнышы университетте мәчбүрі дерс жәдвеліне сантыраш дерсі кірсетірген. Олачақ ожаларға сантыраш өгіретілі екі, олар та келеджекте бұ ойын ярдымынен талебелерінің зеке ве стратегия қабілетіні артыра білсінлер деп. Ама эсас мақсадымыз – тіліміздің сақлап қалмақ, милет оларақ сақланып қалмақ дей февзи бей. Ве бұ меселеде түрк дүниясының ярдымына мұқтач олғанларыны қайд еді. Әлбетте, қырым татарларының аяққа тұрмағы біріншіден өзіне өзі байлы болар. Екіншіден, әлбетте Украина дәулетің бізге қарағанда байлы болар. Мен үшінші деп айтмам, бәлкім енді дада артыма қайтып, я бірінші, я екінші. Түрк дүниясы, егер де өзінің бір
чачыраган бір парчасын сақлап қаламан десе, демек біз түрк дүниясының ярдымына мұтачымыз бүгінде. Біздің дөлетчелігіміз ек. Біз слав дүниясының ортасында қалған кичкене бір түрк парчасымыз. Бізні егер түрк дүниясы сақлап қалса, түрк дүниясы Шоман Барабар өзінің тақатын көстерейдек. Өзінің дүния байлығын көстерейдек. Өзінің инсанларын сақлап қалғанына әрекетін көстерейдек. Келеджек сене 20 елағына қайды тежек университетінің тесовке бүгінге жаятақ хане, емек хане кібі проблемалары чезілмеді. Ең қиын визиеті университет өз социал проблемаларын еч алмады. Бүгінде бүгін университетіміздің студенттер үшін, яшамақ үшін ер ек, емек хане ек, спорт комплексі, яки искусство комплексі ек. Бұл меселені біз бірінші күнінен бетілі саламыз. Екі жылдан бетілі Стамбул Техника университетімен барабар шалышамыз. Стамбул Техника университеті біз үшін 33 тәне проект теклиф етті. Ол проектлер мұнда келіп бір айдан зияде Стамбул Техника университетінің тәлебелері шалыштылар, проектін кеттілер. Бұлтыр Стамбулда бүйік бір серге олды бұл проектлерінің. Оның үшінде демек біз мұна сайлап алдық 8-інде мұна бұл вариант проектін сайлап алдық. Оның ғаясы ондай. Демек Қырымда біз құрмақ керекміз Түрк Слав Меркезі. Бұл проектлер ондай деп айтыламын. Түрк Слав Меркезі деп адылған. Көрсеңіз мұнда епсол 7 дәне кампус бар. Біздің ғаямыз бойынша әрбір кампусыны бір түрк дәулеті құрмақ мұрадындамыз. Түркеден күтеміз, еңге сасы жүмлеп тұрачақ корпусыны Түркеден күтеміз. Оның үшін бүгінде бүгін біздер үшін, қырым татарлар үшін ең жетті меселі, ең керек меселі бұл үлім, әйтім, интеллектуал меселі. Бұның тамыры университетте. Егер бүгінде біз бүгін университетіні аяққа тұрсатмай, бір жаған университетлерінде тен олмаған университетте отырса, билетіміз әрдайым аста тұрар. Бұл проект ешілсе, бұл проект бедерілсе, мен шанаман, мен инанаман. Біздің қырым татарларымыз сақланып алачақ. Ассимиляциондан біз құтылачақмыз. Жаған цивилизациясында өз ерімізді табачақ. Әбет, университетлерінің эпосының өз кітапханелері бар. Ләкін студентлер құсусан қырымтатар тарихынен аляқалы малюмат тапмақ істеселер, Исмаил Гаспраладына Жүмхүрет кітапханесіне келелер. 1990 сенесі Дүния юзына көрген Исмаил Гаспралы Қырымтатар Жүмхүрет кітапханесі фондында бүгін 31 бин жылд. Бұл жүмледен қырымтатар тілінде 8 бин. 2 бин жылд сейрек раст келген вәғайет қиметлі нәшірлерден мевжуттыр. Фондларда Қырым ханлығының 1613 сенесінден 1780 сенесіне қадар олған мәхкеме ве архив весиқаларыны қаврап алған қадаскер дефтерлерінің 61 жылдының фотокопиялары. Басыр Гафаров, Әшреф Шамиизаденің шақси кітапханелері бар. Бұндан да ғайры, күтіпхане абонентлері Америка бұйық өлчілігінің қолтытуынен ашылған интернет меркезінден де ярғылана білелер. Сайғылы сәйірділер, Қырымның тарихы ве мәдениетінен тафсиратлы шекілде таныш олмақтың бір елі да шәйірде бұлынған музейлеріні зәрет етмектір. Ве үлк олырақ Таврида музейінде тоқтаймыз. Атта айтмақ істейім ке, әзіз дослар, Қырымның эскадларындан бірі де Таврида. Бұл музей Қырымның тарихи мәдени мирасы ве табиат байлықларына огренген бұйық бір ілме ярықландыру меркезідір. Музейнің коллекциясында 100 бинден зияде экспонат олып, шу жүмледен тұрмыш әшиялары, амели тасвери санат, этнографик неснелер ер алмақта.
Эрсене музейде 30-дан зияде серга кечирили. Археологик экспедициялар тешкил атландырыла. Музей ось экспонатларынен Италия, Франция, Алманиядаки сергелерде иштырак этті. Қадым замалардан ярымадада чешіт халқлар бір арада яшағалар. Бұ себептен халқлардың мәдениеті ве кечмиші ақында екай етмек үчін Ахмеджиде бірді этнография музейі ачыла. Қырым чоқ милетлерінің эвы олып, мында асырлар девамында славянлар, татар, қараим, қырымчақ, рум, алман, булғар, еуделер қомшу яшағалар. Кечкен асырның башында Ярым-ада халқларының тұрмышы ве фольклорыны оғреніп бойынша ілми экспедициялар кетчірілген. Ве Қырымда этнография музейіні ачмақ бек мұйым бір іш сайылған. Қырымға бұйық дәрбе яндырған екінде джиян дженкі да девам әткенде 1941 сенесі Ярым-ададан алмалар, 1944 сенесі Қырымның тамыр халқы олған қырымтатарлар, бұлғар, әрмени, румлар сүргін әтілділер. Этнография артық илім оларақ ось фалиетіні тоқтатты. Этнографик бөліде қапалды. Вене айет 1993 сенесі Қырымға бұл халқлар қайты башлаған сон Қырым этнография музейіні ачма қарары алына. Ал азырда музейге келгенлер Қырымда яшаған 13 милетінің күнделік тұрмыш әшиялары, мәдениеті, ұрф әдетлері ве ұрбалары нен таныш ола білелер. Музейнің фондларында сақланылған экспонатларының бір чоқыны музейге Қырым сакинлері идея еттілер. Музейдегі салонлардан бірінде Қырымда яшаған халқлар образларының үстіплештіруі олған әйкелеріні көре білеміз. Дослар, дикатыңызға Қырым-татар санат музейіне тәқдим етмек істейміз. Этнография ве таврида музейлерінің янында Қырым-татар санат музейі енгенчедір. Бүгінде музей чалышмасы үчін асыл да шараетлер олмаған, экспонатларына біле сақламаға ері етмеген бір бинада ерлерсе де, ажайып сергелерінен әркесіні айретте қалдыра. Музейінің темелінде Хайтарма ансамблінің конференциясы Аблемит Умеровның коллекциясы бар. Тешкі реткен мираклы сергелерінен бір сырада музей хадимлері Қырым-татар мәдениетінің чешіт залаларда араштырмалар япалар. Музей Қырым-татар ресам ве эснафларының фаалиетіні көстере. Шымды мұнда енгіл нишан, ағыр нишан той, сергісі Қырым-татарларының той дюгун адетіні таныш еті.
Татарларның қадиме сынафына яны омыр бағышлаған исидатлы осталардан бірі чөлмекче кераметче Рустем Скибиндер. Балалықтан халық зенатларынен мерақланмаға башлаған Рустем, устаханелерге барып усталарның чалышқанына бақмаға себе. Ве озу де чешет мәлземелерден элерінен ешелар япмаға тұрыша. Да, сонра, беди санат оқолында ресім үзеріне тәсіл ала. 1996 сенесі, Қырымға қайтқан сон, 4 ол девамында керамет бойынша бір ішханеде чалыша. Белі қырым татар санатшынасы Мамут Чурлунен танышывы Рустем Скибиннің аятыны деніштіре. Мамут уста Рустем Скибинні қырым татар мәдениетінен да яқындан таныш еті. Бұтын бұшелерінің маңа оғретті. Иджат, санат, вемили ананелер сасында чоқ білгі берді. Яны біз садеджі әмили санат усталары оларақ дегілді, ресам оларақ да инкишаф етеміз. Бұндан да ғайры обызны қонушмаға, мединиетімізні тешвік етменге де алаштырды. Устазымыз бізге нелер ғайет қиметлі олғанының, сүргінлік девірінде ғайып олған эснафларымыздан, нелерні мұтлаққа ғайырдан жанландырмақ кереглігіні көстерді. Белі уста Мамут Чурлу реберлік еткен Чатырдақ ичади бірлешмесінің азасы олды. Сонра чөлмекчілікні менімсеп, сауытларының милли орнеклерінен безетіп башлады. Бүгін де бүгін кереметчілікнің ән чоқын кишаф еткен салалардан бұры олғанына қайдете ұста. Дефаларча Түркиеде, Балония веда кеченлерде аманда, сергі ве фестивалерде іштірак еткен қырымлы ұстанын ішлері іч бір кімсеніне лақайт қалдырмай. Оның ішлері янында дайыма ән чоқ серчі топлана. Рустем Скибин чет мемлекетлерде бұй эснафқа мерақның бұйы қолғанын айты. Эснафымызны дада күтлевілі іштірмек үчін, Қырымның тұшында көстере білежек мақсулатны азырламалымыз. Шымды, усталарны оғреткеніміз сайысынде, мақсулатны да чоқлаштырамыз. Айны заманда, усталығымызны дада мүкемлі іштірмек үчін, яңы мәлумат тоғлаймыз, усталық дерслеріне кечереміз. Түневенкі шегіртлер, бүгін енді кенделері ұста олып мұстақыл чалышады. Ал азырда эснафны инкишаф еттірмек мақсадында ұсталық дерслері өткерілі. Бұ дерслеріні біз гөңілі оларат вебедава кетчіреміз. Бізім бір қачлихамызға жүмледен чөлмекчілер балалар студиясының ачылмасы ве чалышымасына тика мади дестек көстерді. Студия бүгін дему вафақайетлі чалыша. Анда енді екі ұста мұстақыл ішалып баралы. Халқ эснафларыны ғайырдан тіклемек бойынша чешіт ярыш ве фестивалеріні біз Юсайдлинг ярдымында тешкіл етеміз. Енді дүния миқиясында да танылған керамет ұстасы оз білгілеріні генчлерге де өгреде. Атта Елчебер ичади ұстаханесінде шегіртлері япқан эшияларыны да сергілей. Әрбір талибенін айры-айры чалышамыз. Максималь шекілде оның қабілиетіні ве оны мерақландырған сааны тапмақ керек. Чүнкі кераметте пек чоқ фарқлы техниклер ве йонилешлер бар. Ве бұ мерақны тапқан соң елімден келген қадар қабілиетіні илерлітмеге тұрышам. Бұндан да ғайры, шегіртлеріме сатып олажақлары ешияларыны япмаға өгіретем. Чүнкі зенаатны девам еттірмек, инкишаф етмек, озыну ве құрантасыны кечіндірмек үчін мадди имкан керек. Уста мияретнен тек бардақ, табақ, филджан әді чайниклеріні япмақ не сынырланмай. Оның чебер елерінден шымданлар, чешмелер, дүмбелеклер де чыға. Біз әмінміз ке, Рустем Скибин кебі усталар бар екен. Демек, бұ эснафның келеджегі бар ве ой ашаяджақ. Егер Рустем Скибиннің елінен япылған чешме, табақ, шымдан вечеракларыны қаве ве музейлерде раст кетірсек, шеерінің соғақларында дегер бір устаның елінден чыққан дүлбер япылмаларыны көреміз. Да, дюн бичімсіз бір ағач күтігі, ат, қартал, футболчы, ашчы, Насреддин Ходжа ве ешегіне чевріле. Бұларны Ахмезджит сакіні Игір Джекнабаров япа. Бұ саада, іч бір тәсіл алмаған Игір, 2000 елінда
соқақта егілген ескенчік терегі көре. Ве бу ішнен оғрашмақ фікірі доға. Енді, бенден зияде әйкел япқан ұстанын есерлеріні Ахмезжит шаярының әрбір көшесінде көрмек мүмкін. Затен, Ахмезжитте эллері алтын кескен, милетіні егілендірмеге, севіндірмеге, айретте қалдырмаға білген ұсталар аз дегіл. Бөле мүджезелерден бірі Ахмезжит жыварындаке Суынаджы деве құшлары фермасы. Ватанлары Африка олған, бұ ажайып құшлар Қырым иқлиміне де тес алыштылар. Шына айтмақ керек ке, деве құшларына Украинаға ілк сеферта 2-нче асыр әвелсе кетірселер де, оларына асыраған фермаларда яқында пейда олды, де баяғы кәр кетірі башлады. Ферма хадимлері мұсафырлеріні бұ құшлар ақында мераклы әкейлерінен әгілендірейлер. Деве құшларындан ғайры, бұ фермада атлар ве ешеклер де асырала. Туристлерге бір күнлік ве бір қач күнге сүрген кезінділер тешкілетілі. Ем бұ кезінділер ат үстіне бірінші керемене жек, әменді тәжірибелі атлылар үчін, айры-айры кечіріле. Іште сайғылы сейірділер, Ахмезжит бойлап кезінтіміздің соңына келдік. Ама кережек автосияхатымызны девам өтеджекміз. Шымдылық есесізлерінен салықлашамыз. Көрішмек үзіре.